Мемлекеттік тіл тәуелсіздік символы. Дәл осындай атаумен облыс әкімдігінің мәдениет тілдерді дамыту және архивісі басқармасы медицина саласында еңбек ететін өзге ұлт өкілдері арасында қазақ тілінде байқау өткізді. Сайыс барысында қатысушылар қазақ тілінде ән шырқап, мақал мәтел айтып сынға түсті. Байқаудың куәсі болып қайтқан тілшіміз Әміре Ақпатайдың бейнематериалына назар аударайық. Әрқашан күн сөнбесін, аспаннан бұлт төнбесін, қасымда болсын ана. Қазақстан халқы тілдері күні аясында өткізілген байқауға өңірімізде медицина саласында қызмет ететін 10-ға жуық өзге ұлт өкілі қатысты. Солардың бірі Евгений Катунцев. 34 жастағы ер азамат Петропавлдағы бірінші қалалық емханада массажист болып қызмет атқарады. Емхана басшылығы одан қазақ тілін үйренуге деген қызығушылықтың барын байқап, байқауға қатысып көруге ұсыныс білдірген. Ер азамат бас тартпаған. Не могу сказать, что я знаю казахский язык в совершенстве. Әзірше қазақ тілінде еркін сөйлей аламын деп айта алмаймын. Дегенмен басшылық байқауға қатысуға ұсыныс білдірген кезде бірден келістім. Себебі бұл байқау жаттығып, деңгейімді сынап көруге жақсы мүмкіндік. Қазақ тілі өте әдемі әрі бай тіл. Күннен күнге қызығушылығым артқан сайын бұған көз жеткізіп келемін. Сонымен қатар сынға түсушілер арасында колледж студенттері де болды. Мәселен, Карина Исмаилова солтүстік Қазақстан жоғары медициналық колледжінде білім алады. Ұйғыр татар ұлтының өкілі бойжеткеннің айтуынша қазақ тілін білу әр Қазақстан азаматының міндеті. Маған мен қазақ тілден беретін мұғалім айтты осы конкурс туралы және ол мені дайындады. Конкурсқа мен бір апта бойы дайындалдым. Конкурста мен Ахмет Байтұрсынұлының тақпақтарын айтамын, өнерін көрсетемін. Іс-шараның негізгі мақсаты мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейту, қазақ тілінің этносаралық қарым-қатынас тілі ретіндегі қызметін нығайту және мемлекеттік тілді меңгерген өзге ұлт жастарын ынталандыру. Байқау 4 этаптан тұрады, 4 кезеңнен тұрады. Ол бірінші өзін таныстыру, музыкалық өз өнерін көрсету. Екінші байқау ол мақал-мәтелді толықтыру. Үшінші байқау берілген тақырыпты ашу. Төртіншісі ол кахот, неопот ресурсында берілген сұрақтарға жауап беру. Іс-шара соңында жеңімпаздар мақтау қағаздарымен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жүлдегерлер аталмыш байқаудың қазан айына жоспарланған республикалық кезеңінде өңір намысын қорғайды. Әміре Ақбатай, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.